елімізде бір жарым миллион адам несиесін төлей алмай жүр оның ішінде микроқаржы ұйымдарына берешегі барлардың саны жарты миллионнан асып жығылады бұл туралы мәжілістің жалпы отырысында депутат юрий ли айтты борышкерлердің қарызды төлеу мерзімі тоқсан күннен асып кеткен юрий ли қарыз алған он адамның төртеуі несиесін өтей алмай отырғандарын жеткізді микроқаржы ұйымдарында кредитін төлей алмай жүргендердің үлесі жалпы қарыздың отыз жеті пайызын құрайды несие нарығындағы олқылықтарды жоюға сыбайлас жемқорлықпен күрес және мемлекеттік қызмет істері жөніндегі агенттіктер де ат салысуы тиіс дейді депутат считаем что агентство по регулированию қаржы нарығын реттеу агенттігі микроқаржы ұйымдарындағы барлық қарыздар бойынша тексеру жүргізу қажет деп есептейміз коллекторларға өтіп кеткен несиелерді де мұқият қарау керек коллекторлық агенттіктерге жарғылық капиталын жасақтауға қатаң талаптар қою қажет борышкерлермен жұмыс делдалсыз ашық жүргізілуі тиіс